Бүгіннен бастап, індет өршіп тұрған аймақтарда кәсіпкерлер тек ашық жүйесімен жұмыс істеуі тиіс. Өйткені бұл жоба эпидахуалды бақылаудың тиімді жолы болып тұр. Одан бөлек кәсіпкерлердің жұмыс істеуіне де мүмкіндік береді. Сондықтан қазір жүйеге тіркелу жеңілдеп, құжат рәсімдеу мерзімі 7 күннен 2 күнге қысқарған. Сондай-ақ, ашықта көрсеткішті жақсы көшбасшылардың жұмыс істеу уақыты да ұзармақ. Індет өршіп тұрған өңірдің бірі Алматы. Қызыл аймақта тұрған қалада ашық жүйесі 2-ші шілдеде енгізілген. Пилотты жобаға алғаш болып ірі сауда орталықтары қосылған. Өйткені мұндай орталықтарға күніне 25 мыңдай адам келеді. Мәселен, бір орталықтың өзіне бір айда 30 адам қызыл мәртебемен келген. Індет басталғалы қиындықтан көз ашпаған кәсіпкерлер жұмысты жалғастыру үшін де, қауіпсіздік үшін де ашық жүйесі тиімді екенін айтады. Қазір міне ашықтың жақсы жері, осы біз бір айдай жуық істеп отырмыз ғой. Ашық біріншіден бизнеске өте көмек, үкіметтің осы ұстанып отырған позициясы өте ыңғайлы. Үкімет қазір айтып отыр, біріншіден ашықсыз жерде ешқандай бизнес жұмыс істемейді. Бұндай талапқа біз дайынбыз, жұмыс орындарын сақтап қалу үшін. Шаһарда халық көп жиналатын орынның тағы бірі көк базар. Мұнда күніне 10 мыңнан астам адам келеді. Бір айда қызыл және сары мәртебесі бар 33 азамат анықталған. Ал базар ұжымы қосымшаның көмегімен оларды дер кезінде кері қайтарып, вирустың кең таралуының алдын алған. Сол себептен де барлық жалғалушылар, жұмысшылар коронавирус инфекциясын жұқтыруға қаупі азайды. Ашық жобасы барлық субъект предпринимательства, барлық кәсіпкерлерге тұрып қалмауына, жұмыс істеуіне мүмкіндік береді. Қазір бұл жүйеге 45 мыңнан астам бизнес объектілері мен 4 миллионнан астам қолданушы тіркелген. Осы уақытқа дейін 23 мыңнан астам адамның қызыл және сары мәртебесі белгілі болды. Яғни президенттің бастамасымен қолға алынған жоба тиімділігін көрсетті. Бүгін премьер-министрдің орынбасары Ералы Тоғжанов ашық жобасын белсенді қолданушы кәсіпкерлермен кездесті. Шағын және орта бизнес жұмыс істеу үшін жағдай жасалатынын айтты. Тек азаматтардың денсаулығы үшін жобаны кеңірек қолдануға шақырды. Балансты бірге қарастыруымыз керек. Мына Дельта штамының бір қиын жағдайы, мына бұрынғы штамдарға қарағанша 60% тез тарап жатыр бұл, тез тарайды. Сондықтан осы жағдайда мына сіздерде сол жүрген орталарыңызда түсіндіріп айтқандарыңыз дұрыс қой деп білеміз. Яқса түсіндіріп елге айтатындай, жеткізетіндей қыл, жүректеріне жететіндей қыл, кәдімгі жақсы түсіндіріп айтатын азаматтар керек. Соның бірге шығайық, бірге осыны бәрін түсіндіріп айту керек. Жиында ашық жобасы көшбасшыларының қоғамдық қозғалысын құру туралы шешім қабылданды. Өйткені қазір шағын және орта бизнес пен кәсіп саласында 2 миллионнан астам адам жұмыс істейді. Ал бұл жүйе осындай қиын жағдайда бизнестің тұралап қалмауы үшін тиімді. Сондықтан кәсіпкерлерді ынталандыру үшін жоба көшбасшыларына демалыс күндері де жұмыс істеуге мүмкіндік беру қарастырылмақ.